Облыс аумағында жыл басынан бері 70-тен астам алаяқтық фактісі тіркелген. Соның ішінде 60 жағдай интернет арқылы жасалыпты. Полицейлердің сөзінше, кейбір қылмыскерлердің айла тәсілдеріне көбінесе егде жастағы тұрғындар көнгіш келеді. Осы орайда полиция департаментінің қызметкерлері қазір алдын алу шараларына басымдық беріп отыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Телефон арқылы байланысып, оңай олжаға кенелет. Қазіргі техника дамыған заманда интернет арқылы тұрғындарды алда парамойларын іске асырушылар көбейді. Осы орайда жергілікті тәртіп сақшылары псықайлардың алдын орау мақсатында түсіндіру жұмыстарына екпін беріп жатыр. Мамандардың сөзінше, мұндай қылмысты ашу біраз қиындық туғызады. Сол себепті күдік пайда болған жағдайда бірден полицейлерге хабар беру керек. Сондай қалалықтардың бірі интернет алаяқтық жайында білсе, кейбірі бейхабар. Слышали, да, про интернет-мошенничество? Ну да, слыхал, в интернете читал, тут вы нет, не звонили. Ну правильно, что делают, предупреждают, то пенсионеры, много попадается пенсионеров. Киберқылмыскерлермен күрес қазіргі таңдағы өзекті мәселе. Сол себепті полицейлер кеше тұрғындардың үйлерін аралап түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жаднама қағаздарын да таратты. Басты назар зейнеттегі адамдар. Себебі әдетте егде жастағы тұрғындар алаяқтардың айла тәсілдеріне көнгіш келеді. Бүгінгі таңда Петропавл қаласының аумағында интернет алаяқтығы көбейіп кетті. Сол себептен бүгін полиция басқармасының қызметкерлері акция өткізіп жатыр. Ол интернет алаяқтығына қарсы әрбір подъездер мен пәтерлерге интернет алаяқтығына қарсы парақшалар таратылып жатыр. Көбінесе ол OLX колеса, Instagram сайттарында адамдар алданып жатыр. Жалпы жыл басынан бері облыс аумағында 70-тен астам алаяқтық фактісі тіркеліпті. Оның 90% интернет арқылы жасалған. Маржан Қасымбек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.